Өскеменде нан бағасы өсті. Асатас өңірде бірден 10 теңгеге көтерілді. Халық енді дастарханның бас мәзірін 65-70 теңгеге алуға мәжбір. Кейбір дүкендерде тіптен бірінші сорттағынан 73 теңгеден асатылуда. Баға өсім әзірге Ақсайынан Өскемен жауапкершілік шектеулі серіктестігіне ғана қатысты болып отыр. Себебі кәсіпорын бағаға байланысты жергілікті билікпен келіспегендігін айтады. Қазір қала басшылары наубайханамен келіссөздер жүргізіп жатыр. Олар тұрақтандыру қорындағы әлеуметтік құнды пайдалануды ұсынуда. Бағаны қайта қалпына келтіру жөнінде аталған кәсіпорынмен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл бағытта кәсіпорын бізбен бірлесіп жұмыс жасаған емес. Енді олармен бетпе-бет жүздесіп, әлеуметтік ұнды қалай пайдалану жөнінде келісімдер жүргізсек дейміз.